Елімізде болып отқан төтенше жағдайларға байланысты немерелерім бар үйде, карантин, сабақты және өзі сосына уақытты ұқымды пайдаланайын деп балаларыма қазақтың ұлттық тағамына етті қалай пісіру керек, қалай істеу керек соларын қазір түсінбеймін. Әдетте жақында енді мынау етті бәріміз де ет жақсы көреміз. Етті жақсы көреміз, біздің ең әйелім үлкен құрметтейтін асымыз ет деген. Бұл ет түріне кейін мынау біздің соғым тайдың жамбасы. Бұл қазақта ең қадірлейтін құрметтейтін құдаларына асып беретін жамбасы. Мынау ұлтының жауырына ұсынылып әйел адамдарға, құдағайларға асатын жүріп әдетке есен сақтап мәлика сенде. Мынау ортан жүріп, санының жүрігі. Оның ішінде тобық болады, мынау тобық деген нәрсесі. Бұны көбісінде әйел адамдарға, сосын сыйлы адамдарға, әсіресе әйел адамдар, құдағайларға асып береді. Бұл жылқының омыртқасы, мынау жылқының жағы, мынау өткен жылы сойылған тайлақтың сүрі өркеш майы. Енді тамаққа дәм ішінде. Мынау жылқының қабыртқасы, мынау омыртқасы. Мынау қарта деген, мынау жылқының езінде ішінде қарта қанын ең тәтті жердің бірі. Мынау тайлақтың тіршілігінің ішінде майына ұнды да салынған шек, ұн шек дейді, майын шек дейді. Мынау шұжық. Бұнда тайлақтың етін жасайды. Шұжық дегенде жартысы май, жартысы ет. Өткен жылғы соғымнан қалған тайлақтың етінің шегі шұжық деген осы болды. Мынау тайдың қазысы. Ал балдасы деген түсінікті ме? Иә. Түсінікті ме? Ал әдет, мына еттің қазысы. Ал мынау енді етті осылай өзінің ішіне бататындай қылып суды құямыз. Суды құйып, тұзын салып, сосын кішкене көтеріп қайнап, қайнағаннан кейін көбігін аламыз. Етті осылай саламыз. Енді мына балдарым қазір қарайтуда, үлкен немерем әдет Ақтаудағы физика химия-биологический бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 9-ші классында оқиды. Маликам сол мектептің 7-ші классында оқиды. Әулетім интеллектуум мектебінің 1-ші сынып оқушысы. Балдардың бәрі қазір осы каникулда карантинде үйдеміз. Уақыттарын шахмат шашқысын ойнайды арасында. Сабағын қайталайды. Енді мінекей менің қазақтың ет пісіру мәселесінде үйреніп келесіде өздері істейтін болады. Солай ғой, түсіндім ғой бәріне. Келесіде Маликам сіз әй жандарым. Ет те пісіп қалған екен. Ет жақсы піскен екен. Намыз істеп отыр. Мынау не болды, Маликам? Ол жақсы шығады деген мамыға ойлап қалыпсың ғой. Енді мен тұзығымды дайын дей берейін. Таңертеңнен бері дайындаған етіміз де дайын бұл. Бұл етті енді мына өздеріңе көрсетіп үйреттім. Нанын маликасы да, мына қазыны әдеби көміс кезінде дайындағанбыз. Ал енді үйрендіңдер, етті қазақтың ең таңдаулы ұнтақтарына беретін тамағы, бешбармағымыз дайын. Үйрендіңдер ғой енді маликаға әдеби. Қалай жасайтынын білдіңдер ғой. Енді аман болайық. Еліміз тыныш болсын, ұрпағымыз үшін, еліміз үшін, қазақ халқы үшін біз үйдеміз. Сіздер де үйде болыңыздар. Біз біргеміз.